Баршаға ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бұл видеода біз биогумусты егінге дайындаймыз. Яғни мынау дәнмен егілетін пияз ұрықтары, сәбіз ұрықтары, редиска және тағы да басқа өсімдіктерге биогумус салған кезде биогумустың ішіндегі жаңағы арам шөптердің дәндері өніп шықпас үшін, солардың алдын алу үшін жасалатын іс-шара. Біз өндіріп жатқан биогумустың арасында жаңағы арам шөптердің, әсіресе мынау сары шырмауық дейді, ең опасный сол өніп шығу. Біз мынау компостқа жасамаймыз ғой. Биогумусты біз алып көңге прямой шуалшандарды салдық, және шуалшандар биогумус өндіріп берді. Арасына не істейді? Арам шөптердің өніп шығуы байқалады. Сол болмас үшін жаңағы биогумусты бірінші дайындап аламыз. Ол үшін биогумусты дайындау үшін жаңағы күн түсетін жерге бір поролон, сондай бір жылуды, қазір әзірге көктемде жер салқын ғой. Сондықтан салқын мына жаққа өтіп кетпес үшін осындай бір поролон ба бір нәрсені осы төсейміз. Және екі жағын борт жасап, ләжі болса сәл биіктеу қылса да болады. Борт жасап, осы не істейміз? Осы араға жаңағы биогумусты саламыз. Биогумусты салып, азырақ ылғалдап, үстін не істейміз? Салафанмен жауып қою керекпіз. Сол кезде биогумустың құрамындағы ішіндегі арам шөптердің тұқымдары өніп шығады. Бір 3-4 күнде өніп шыққан кезде біз не істейміз? Жаңағы тағы да бір мәрте араластырып жібереміз. Және қайтадан салафан жауып қоямыз. Кейін қалған тұқымдарды жаңағы өніп шығу керек. Солай бір 2-3 мәрте аударғаннан соң жаңағы арам шөптердің нелері барлығы өніп шығып, сосын не істейді? Өліп қалады. Сол кезде біз биогумусты жаңағы өзіміздің шаруашылықта жаңағыдай еш қорықпастан қолдансақ болады. Арасында нелер қалмайды. Жаңағы бізге қажет емес шөптердің дәндері. Қазір бірсыпыра көрсетіп шығайын. Жалпы астында поролон, күн түсетін жаққа осылай қоямыз. Екі жағына борт жасап, ортасына биогумус саламыз. Биогумустың биіктігі шамамен 7-8 сантиметр болса болады. Кейін үстіне жаңа салафан жауып шығамыз. Егер де сіз көшеттің астына биогумус салатын болсаңыздар, яғни ямка жасап, ішіне бір кесе биогумус салдыңыз, сосын жаңағы өніп тұрған көшетті салдыңыз. Ол кезде бұл іс-шараны жасамақса да болатын шығар. Бұл іс-шара дәнмен егеміз ғой. Сәбіз, пияз деген сияқты, укроп, сол кезде биогумус салып еккен кезде, сол біз еккен дәндермен қатарласа арам шөптердің дәндері өніп шықпас үшін жасалатын іс-шара. Қазір мен бастадым. Осылай қазір не істеймін? Салып шығамын. Сосын үстінен обязательно жаңа салафанды қағып шығу керекпіз. Немесе қағып, немесе осылай қайтарып. Бір келкі 5-6 сантиметр етіп жайып шықтым. Енді үстіне салафан азырақ ылғалдап салафан жабамын. Осындай баклажканың төбесін азырақ тесіп, жаңағы су толтырдым. Және шлей көп емес, жаңағыдай осылай азырақ ылғалдаймыз. Егер де биогумус ылғалдығы жететін болса, жаңа 60-70 градус болатын болса, су шашудың қажеті жоқ. Енді мынау осы үстіне пакетпен салафан пакетті қағып шығамын. Сосын 3-4 күн күтеміз мына ішіндегі арам шөптердің тұқымдары өніп шығуын. Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазсаңыздар болады. Мүмкіндігінше жауап беруге тырысамын. Мінекей болды, ылғалдадым. Қазір қағып шығамын. Степлердің көмегімен салафанды қағып шықтым. Негізінде жаңағыдай осылай астына осылай қайырып қойған дұрыс болар еді. Себебі 3-4 күннен кейін біз қайтадан салафанды ашып,
жаңағы биогумусты бір қопсытамыз. Жаңағы өніп шыққан арам шөптердің несін, тамырларын бәрін жүйесін бұзып, олар кейін температураның көмегімен не істейді, өліп кетеді. Өнген, өніп, сосын өліп кетеді, 3 күннен кейін, 4 күннен кейін. Оны көретін боламыз. Сосын осы процедураны 2 мәрте қайталап жаңағы қайталаған соң осы биогумусты еш қорықпастан өзіміздің шаруашылықта жаңағы дәннен егу мақсатында қолдансақ болады. Видео танымалдық мақсатта YouTube арнамызға жүктелді. Ұнаған болса лайк басыңыздар, комментарияға өз ойларыңызды жазыңыздар, каналға подписка жасаңыздар. Сау саламат болыңыздар.